Бітерістің басына жақсы келер қасына. Атыраудың бір топ жастары қайырымдылық іс қылып, көп балалы анаға үй салып берді. Шаңырақтың керек жарағында алып беріп, ішін жиһазға толтырып жатыр. Жаңа қонысқа біздің тілшілерімізде барып, құтты болсын айтып қайтты. Мирамгүл Әмірғалиеваның қуанышында шек жоқ. Төрт баламен әр жерді паналап жүрген оның енді өз шаңырағы бар. 100 шаршы метрден тұратын баспанада барлық жағдай жасалған дейді. Бұл үйді қарапайым жастар өз күштерін біріктіріп салып берген екен. Біз осы ісіміз арқылы жастарға және барлық қазақстандықтарға үлгі көрсеткіміз келді. Шынымен де жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, біз бірлесе отырып осы жобаны жүзеге асырдық. Кең үйге көшіп келген отбасындағы 14 жасар Абзал арбаға таңылған мүгедек бала. Ол өз үйімді емін еркін қозғалатын болдым деп ағынан жарылды. Енді бұл үйдегі балалардың әр қайсысының өз бұрышы бар. Қуанышымда шек жоқ. Сіздерге айтатын көп-көп рахмет. Сіздерге алтымыз шексіз. Осында үйге қуантыватсыздар. Сіздерге алтымыз шексіз. Үй салып берген жастар сонымен қоса жиһаздармен басқа да қажетті заттарды сыйға тартты. Аслан Иса, Виктор Сутягин, Амантай Матенов, Жандос Рахметуллин, Атырау, Хабар 24.